Хабарымызды жалғастырамыз. 5 алтын, 3 күміс, 3 қола. Солтүстік қазақстандық кикушинкай каратэшілер Ресейдің Барнаул қаласында өткен Еуразия кубогынан жеңіспен оралды. 600-ге жуық жасөспірім бақ пен бап таластырған бәсекеде жерлестеріміз жалпы құрамалық есепте бірінші орынға ие болды. Оларды Петропавл теміржол вокзалынан спортшылардың туған туыстарымен бірге әріптесім Байболат Култанов та қарсы алды. Қазір бірер сәттерден кейін Петропавл теміржол вокзалына жерлеске кушынкай каратэшілер келіп түседі. Айта кеткен жөн, теріскейлік спортшылар Ресейдің Барнаул қаласында өткен Еуразия кубогында өнер көрсетіп, жалпы құрамалық есепте бірінші орынға ие болды. Елмерей Насырып Қазақстанның көк туын әлемдік аренада желбіреткен жерлестерімізді қарсы алуға спортшылардың туған туыстары көп деп жиналды. Олардың арасында Еуразия кубогының жеңімпазы Әлішер Тоқышевтың жақындары да бар. Каратэшінің әпкесі інісінің жаһандық жарыста жеңімпаз атанғанына қуанышты. Қазір бірнеше минуттан кейін мен інім Әлішер келеді. Ол бірінші орын алып келе жатыр. Оған тілейтінім зор денсаулық, ашық аспан, әлем чемпионы болсын. Біраздан кейін жүрдек пойыз теміржол вокзалына келіп тоқтады. Асыға күткен жерлестеріміз алтын алқаларын тағынып туған жерге аяқ басты. Спортшылардың қатарынан каратэнің қырсырын енді ғана танып жүрген жеткіншектер мен биік шыңды бағындырған шеберлерді байқауға болады. Кикушинкай каратэмен бала кезден айналысқан Әділбек Молдағалиев Еуразия кубогы турнирінде сәтті өнер көрсетіпті. Жарысқа 4 адаммен шықтым. Сол қазақстандық өзіндік жастарға. Финалда Рубцовск қаласындағы бір баламен шықтым. Финал қиынырақ болды. Достойно это вылесіп, зай орын алып шықты. Жалпы Ресейдің Барнаул қаласында өткен байрақты бәсекеге 600-ге жуық каратэші қатысқан. Мықтыларының арасында солтүстік қазақстандық спортшылар 5 алтын, 3 күміс, 3 қола еншіледі. Команда Қазақстана была. Жарыста ел құрамасын барлық облыстардан келген спортшылар қорғады. Бірақ бәрінен солтүстік қазақстандық 21 спортшы үздік атанды. Олардың барлығы тартысы жекпе-жек өткізді. Каратэшілердің арасында қала мен өңір аудандарының жастары бар. Енді жерлестеріміз мамыр айында өтетін Қазақстан чемпионатында бақ сынамақ. Онда үздік нәтиже көрсеткендер ел намысын әлемнің біріншілігінде қорғайды. Байболат Култанов, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.